Ақтөбенің бірнеше орталық көшесіне күрделі жөндеу жасалып жатыр. 2014-2015 жылдарға 3 миллиард теңге бөлініп, 19 жоба іске асырылуда. Кейбір жолдар толықты жаңартылса, енді бірі кеңейтіледі. Соңғы жылдары қалада көлік көбейіп, бірқатар жолдар таршылық етуде. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Қалада 600 көше болса, оның 268-і тиісті талаптарға сай дейді мамандар. Қалған көшелер кезең-кезеңмен жөнделуде. Орталықтағы Есет Батыр атындағы көшеде жұмыстар енді қыза бастады. Жауын шашын күндері тоқтап тұрған болатын. 1,5 шақырымнан асатын жолды толықтай жаңғырту үшін 260 миллион теңге бөлінген. Мердігер компания жұмыстарды 42 айында аяқтамақшы. Соңғы технологиямен бірнеше жабын төселетін жол сапалы болмақ. В настоящее время работы ведутся. Ескі тас жабындыны алып тастаймыз. Астыңғы жағынан асфальт бетоннан тегіс етіп жаңа жабын төсейміз. Жиек тастар жаңғыртылады, және жолдың екі жағынан жаяу жүргіншілерге арналған жолдар төселеді. Қазір қажетті техника бар, жұмыс жүріп жатыр. Әлия Молдағұлова атындағы даңғылдың да біраз бөлігіне күрделі жөндеу жасалады. 500 миллион теңге бөлініп, көше кеңейтіледі. Екі жолақтың орнына 6 жолақты кең жол болады. Бәйішіп көшесінде екі жолаққа кеңейеді. Сонымен бірге 101-ші атқыштар бригадасының құрметіне аталған көшенің ені 6 метрге ұлғаяды. Бұл жұмыстарға 187 миллион теңге қаралған. Біз қазір айналма жолын алып тастап, яғни 6 жолақты, яғни жол қиылысын бағдаршам арқылы реттелетін жол қиылысын орналастыру жұмыстары жүргізілуде. Қазір енді 11 жұмыс жобасы бойынша, 2 жұмыс жоба бойынша жөндеу жұмыстары аяқталды дегенде, қалған жұмыстар енді 40-50%-ға дейін жүргізілуде. Айта кетейік, өткен жылы Кеңес одағы батырларының атындағы 11 көшені жаңғырту жұмыстары басталып, біразы пайдалануға берілген болатын. Биылғы жұмыстар 42 қазан айларында аяқталады деп жоспарлануда. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбеден.